Ал аптап ыстық астаналықтарды әбден әбігерге салды. Қазір көп қабатты тұрғын үйлерде ауа жоқ, қапырық. Күннің ыстығына шыдай алмай жедел жәрдем көмегіне жүгінушілердің саны 4 есеге көбейген. Дәрігерлерге дамыл жоқ. Тұрғындар саяз деп су бұрқақтарды тасалап, біраз жұрт Есілдің жағасына ағылып жатыр. Дәл қазір жағажайдан тілшіміз Алмат Әбдіраман бізбен байланысқа шығып тұр. Алмат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет әріптестер. Ассалаумағалейкум ағайын. Аптап ыстық астаналықтардың да алқымынан алып тұр. Өздеріңіз көріп отырғанда елордалықтар Есіл бойын жағасындағы жағажайды жағалап жүр. Көп қабаттағы тұрғын үйдегі қапырықтан қашып, еңкейген қариядан еңбеттеген балаға дейін қазір шілденің шіліңгірінде суға шомылып жүр. Мамандардың айтуынша, қапырық Қазақстанда әлі сақталатын көрінеді. Сондықтан жұрттың жағажайдан шығатын күні жақын емес сияқты. Әріптестер, әзірге осы. Алмат.